Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Бүгін 14-ші тамыз 2023 жыл. Біздің офисқа келіп отырған Бәдіқұс Қайсар өзінің арызыменен келген екен. Солтүстік Қазақстан облысынан Аққайың ауданында тұратын тұрғын. Енді Қайсар, қандай арызыменен келдіңіз? Өзіңізді жақсылап таныстырып, қай жақтан келгеніңізді айтып, мән-жағдайын толық түсіндіріп айта беріңіз. Я менің атым Қайсар Бәдіқұсұлы. 1978 жылы Боратала Моңғол облысы Аралтоғай мал фермасында дүниеге келген. Менің мына арыз берудегі себебім сол жақтағы жер суымды мына Боратала Моңғол облысының басшыларынан сұраймын. Мына өзіміздің жергілікті орын Аралтоғай мал фермасының 4-ші шаруа дейдің басшылары белгісіз себептерменен жер суды 18-ші жылда 17-ші жылға дейін берген ақшасын 18-ден бастап тоқтатып тастады, бермей. Қайсар, сізге қандай жер беріліп еді және қашан беріліп еді? Қыстаулық, жайлаулық 4 маусымдық жер су берілген ғой. 2011-ші жылы 44-ші жылға дейін берілген 33 жылға. Сол заңды құжаттар бәрі қолымда. Жайлаулық, қыстаулық жерлеріңіздің көлемін айтып бересіз ба? Жайлаулығым мына жерде 228 мың. Қыстаулық 765 мың. Күзеу мен көктеу 783 мың. Одан тысқары жаңағы шөп шабындық. Шөп шабындыққа берген жер шемшөпке 50 мың. 50 мың бір. Егістік жер. Соны 2011 жыл 1-ші айдың 11 жоқ 11-ші айдың 1-інде берген екен. Сөйтіп, ол жерді сіз өзіңіздің толық құқығыңыз бар, жаңағы заңды книжка берілген қолыңызға, иә? Берілген. 33 жылға деп. 2044 жылдың 7-ші айдың 1-іне дейін пайдалануға құқығыңыз бар екен. Сіз өзіңіз айтып отырсыз, 2017-ге дейінгі қаражатты алып отырдым дедіңіз. Өйткені үкіметтен бөлінетін ақша бар сіздің атыңызға. Және де 2018 жылы сіз Қазақстанға өтіп, Қазақстанның азаматтығын алғаннан кейін тоқтатып отыр ма, Қазақстанның азаматтығын алмай тұрып тоқтатып қойды ма? Қазақстанның азаматтығын алдым, мен 2015-те көшіп келгем, 18-де Қазақстанның азаматтығын алдым. Сол Қазақстанның азаматы болыпсың, енді мына өкіметке, қазынаға үлес болды, тоңлатып тастадық ақшаңды деп, осындай деді маған, тоқтатып тастады. Берілмейді саған енді, Қазақстанның азаматы болыпсың деп, сол сылтауменен. Бірақ жаңағы жердің заңы бойынша, Қытайдың жер заңы бойынша, қолыңызда құжат болғаннан кейін ол сіз қай мемлекетке көшіп кетсеңіз де, қай жерде жүрсеңіз де, оны сіз біреуге арендаға тастап кетесіз ба, же басып ойдан сатып кетесіз ба, сіздің құқығыңыз бар. Бірақ сіз сатып кеткен жоқсыз, арендаға беруіңізге болады, бірақ ол нені сіздің құқығыңызды олар таптап мүлде жолап беретір, иә? Негізі хабарласа алдыңыз ба сол жақтың бастықтарыменен, мынау Аралтоғайдың бастықтарымен? Бастықтармен хабарласа алмадым, мен сол жерде менің жергілікті тұрғын сол жердің кіші әкем бар, сол кіші әкеммен хабарласып отырмын да мен. Кіші әкеме ана күні өздері хабарласыпты, осындай Қайсар қай жылы көшіп кетті, 2019-ға дейін ақшасын алыпты, енді оны сол біз ана жоғарыдан тексеру келіп жатыр бізге деп. Енді ол ақшаның береміз бермейміз деген хабарын айтпапты олар. Бірақ олар өтірік айтып отыр ғой, 2018-2019 сіз алған жоқсыз? Алғам жоқ, 17-ге дейін алдым, 19-да мына азаматтығын алғаннан кейін бермей отыр ғой. Демек 18-19-дың ақшасын біреу алып жеп отыр ғой жақта? Иә. Бірақ сізді алды деп айтып? Алды деп өтіріктім. Қол қойып қоюлары мүмкін, иә? Сонда 18-ден бастап міне 5 жыл болды ғой алмағаныма. Енді сіздің нақты талабыңыз кімнен, не талап етесіз? Ең нақты талабым мына облыстың басшыларынан, Боратала Моңғол облысы. Солардан талап етемін, Аралтоғай мал фермасы 4-ші шаруа дейдің басшыларынан. Сол мына ақшамды өзіме өндіріп беруін талап етемін солардан.
Әйтпесе бұл мына жоғарыдан құйылып тұрған ақша екен бәрі. Мен де бұрын білмеймін. Елдің бәрі алып жатыр. Ол маған десе мына Африканың азаматы болса да, Американың азаматы болса да алуға тиісті екен. Олар енді сол өздері мына төменгілердің төменгі дүйдің мына ферманың басшылары заңды бұзып жеп отыр бұл ақшаны. Жоғарыдан ақша сіздің атыңызға түсіп отыр. Түсіп, түсіп тұр. Бірақ сізге анау жергілікті үкімет бермей тұр. Бермей тұр жергілікті үкімет. Қайсары алды деп баяғы өздері қолды қойып, жылда алып пайдаланып отыр ғой бұны. Менің атымды жабылып. Okay, so ladies and gentlemen, today is the 14th of August 2023. We are in Almaty in the office of Atajur. And next to me you see Batikos Kaysar. He moved from China, Xinjiang, Bertala Mongol Prefecture, Araltoga Cattle Farm, the fourth agriculture group in 2015. He accepted the citizenship of Kazakhstan in 2018. And Kaysar is filing a complaint because he was given four seasonal pasture land among summer pasture land of 228 mu, winter pasture land 765 mu, spring and autumn pasture lands in amount 783 mu, and as well grassland for collecting hay of 50 mu. These lands were given for the period 2011 till 2044, thus for 33 years. Kaysar used the lands up to 2017. Thus, since 2018, he has been deprived, and the local authorities has stopped paying him the funds for the rent of the land. He has a legal agreement and land certificate proving his right for using the pasture lands. That's why Kaysar demands from the Bartala Mongol Autonomous Prefecture to restore his rights for using the pastures till the expired date in 2014, according to the Constitution of China about the land lease law. Thanks for attention.